Отандық нарықта контрафактілік өнімдерді азайтуға жастар да атсалысуда. Әділет министрлігі ұйымдастырған республикалық байқауда қос бірдей жерлесіміз жүлдегер атанды. Контрафакт республикалық акциясы зияткерлік меншікті қорғау индикаторын жақсартуға бағытталған. Яғни меншік құқығы саласында заң бұзушылықтарды азайтуды қолға алған әділеттіктер байқауда жастар арасында кеңінен насихаттады. Нәтижесінде зияткерлік меншік құқықтарын қорғау тақырыбында үздік мақала авторы болып Қорқыт ататындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің студенті Нұркен Аманжол танылды. Болашақ заңгер смартфонға қосымша енгізу арқылы әрбір өнімнің түпнұсқа екеніне көз жеткізуге болады дейді. Контрафакты қалай күресуге болады, оның алдын алу шараларын ұйымдастыру және оның болдыртпау жағдайларын жаздым. Яғни ол бірінші құқықтық жағынан болады. Заңнамаларды күшейту керек, яғни оларға заң жүзінде күшейту керек, сосын яғни халық біле тұру керек, ол алатын затты алатын кезде қайсы яғни контрафакт болады, қайсы өзін шынайы контрафактқа жол жоқ тақырыбында аралдық Тимур Рүстемовтің ескездік жобасы үздік атанып, жеңімпаздар арнайы жүлдені Астана қаласынан иемденіп қайтты. Жалпы республика бойынша ұсынылған 4 номинацияның екеуі жерлестеріміздің еншісінде. Департамент қызметкерлері ұйымдастырған шара барысында жастарға қолдау көрсеткен білім ордалары ұжымы мен жеңімпаздардың жетекшілеріне алғыс хаттар табысталды. Қазір Қазақстанда контрафакт өнімдерінің таралу мәселесі үлкен проблемалы мәселелердің бірі болып тұр. Сондықтан да қазір біздің Қазақстан Республикасының Әділет министрлігі дүниежүзілік экономикалық форумның зияткерлік меншікті қорғау индикаторы бойынша көрсеткішін көрсету мақсатында осы республикалық акцияны ақпан айында ұйымдастырды. Облысымыздың барлық жерлерінде осында акциялар өткізілді. Соның нәтижесінде жалпы біздің халық көбінесе жұртшылық өзіне товар алғанда ол өнімнің жасанды екенін немесе оригиналданасы екенін біле бермейді. Азық түлік тауарларында жалпы өнеркәсіп тауарларында қосалқы бөлшектерде дәрі дәрмектерде алкоголь өнімдерінде ойыншықтарда осындай тауарлардың жасанды тауарлардың түрі көбейіп кетіп отыр. Басқосу барысында ұстаздар қауымы жас заңгерлердің шеберлігін шыңдап білімін арттыру үшін аймақта салалық сайыстарды көбейту жөнінде ұсынысын жеткізді. Асқар Тәжиев, Иса Шәріп, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.